12 жасқа толған балаларға арналған. Қайсығару теңеледі. Бес жүйрік жеті қайқы алты тақтақ төрелік айтар төрді төремеді. Солардың сарқыншағы қосында отыр ақынбыз бірге жүрген кемедегі. Мұсайып Нұрлан ағам жыр жебедеп мектепке қазық қағып шегеледі. Сол ұядан түлеген жастарындар бұл күні бастарыңға теңеледі. Астана, Алматы мен Орал барып, кең жайып жатыр шүкір керегені. Барған жерден жүлдесіз қайтпай жатыр, басқаның неге керек, не дегені. Сарғаттай ағамыздың еңбегі ғой, бұл еңбек зор еңбекке теңеледі. Дұршалдар шыққан жерден ақын жоқ деп, көп ауыз қоздырып ет делебені. Ақжан алсын Ердәулет Мейірбек бар, Зейнетулла Болатбек бөлегеді. Мен де сол жыр жебеден тәлім алдым, жар болып жасағаным төбедегі. Ай, Маңғыстау Қуаншаттан ұлдарың бар, сай тұрған сөздің жырдың жебелері. Ай, ассалауму ағалейкум қарсыласым, қапталдан көрініп тұр жарты басың. Деп айтысты бастаған Болатбегім, жар тауып тойды қылды салты басым. Інілік ізетпенен айнымайсың, адамдық таңғаламын қалпың ашын. Анаңа бауырыңа қамқор болып, әрі бері шапқылап алқынасың. Айтыскерсің, әншісің, термешісің, сен өзі қай өнерден тартынасың. Сегіз қырлы бір сырлы сендей болар, қалғанын халық өзі талқыласын. Болатбек пен жансаяға бақыт тілеп, тау тілектер тау суындай сарқырасын. Ай, байпаққа күйеу болған байпақым, өмірің маңдайыңдай жарқырасын. Ассалауму алейкум ағайын, қадірлі телекөрермендер, назарларыңызда Маңғыстау телеарнасындағы сөз бен саз бағдарламасы. Дүзелов Райымбек Бердібекұлы, айтыскер ақын, халықаралық айтыс ақындары және жыршы термешілер одағының мүшесі. 1990 жылдың 1 шілдесінде Бейнеу ауданы Ақжігіт ауылында туған. 2008 жылы Сарға ауылындағы Әлібей Жангелдин атындағы орта мектепті бітірген. Алматы қаласындағы Каспий қоғамдық университетіне қаржы мамандығын, Орал қаласындағы Батыс Қазақстан инженерлік технологиялық университетінен өмір қауіпсіздігі және қоршаған орта мамандығын алған. Оқу бітіріп келіп 42 айынан бастап Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасында жұмысқа кіріп, әртүрлі қызметтер атқарады. Қазіргі таңда сол кен орнының азаматтық қорғаныс жөніндегі маманы болып жұмыс жасайды. Өлеңге қызығушылығы мектеп қабырғасында басталған Райымбек ақын мектепішілік, аудандық, облыстық жарыстарға қатысады. Теледидарда болып жатқан айтыстарды үзбей қарап, қызығып өскен ол жыл сайын өтетін аудандық Қашаған Күржіманұлы атындағы оқушылар сайысының айтыс номинациясы бойынша қатысып, бірінші бәйгені алса, облыстық айтыста үшінші орынды қанжығасына байлайды. Ал 2007 жылы аудандық айтыстан өтіп, Қашаған Күржіманұлы атындағы сайыста облыстық бәйгеде бас жүлдені жеңіп алады. Сол жылы Абай оқулар сайысының аудандық, облыстық сайысының бірінші орнын иеленіп, республикаға жолдама алып, Абай мен Шәкәрімнің жатқан жері шығыстағы Жидебайға барып, республикалық сайыста ынталандыру сыйлығымен марапатталады. Мектеп қабырғасында өлеңге құштар Райымбек Бердібекұлы оқып жүргенде де, жұмыс бабында да өлеңін тастаған жоқ. 2011 жылы Алматы қаласында оқып жүріп, хабар агенттігі ұйымдастырған жастар жырлайды айтыс тележобасына қатысады. 2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығына орай ұйымдастырылған
алған облыстық айтыста бас жүлде. 2017 жылы сәуір айында Маңғыстау жұлдыздары фестивалі аясында өткен Қазақстан жалғыз ұлы қазақтың атты облыстық айтыста 2-ші орын. Ал 2018 жылдың сәуір айында Жаңаөзен қаласында өткен Береке басы бірлікте атты аймақтық айтысының ынталандыру. Сол жылдың қазан айында Жаңаөзен қаласында өткен Жарарқауы Жаңаөзен атты республикалық айтыста ынталандыру. 2019 жылдың 40-күнде Атырау облысы Дастор кентінде өткен Мақатым мақтанышым атты Мақат ауданының 95 жылдығына орай ұйымдастырылған аймақтық сайыста 2-ші орын иеленеді. Шамшадин Сабытаев, Ұлықпан Жолдасов, Руслан Алданов, Әзімхан Адай, Алпысбек Оңайбайұлы сияқты танымал сазгерлердің әніне жазған Қыз ғұмыр, Бейнеу, Кейіпкер, Абыз аға сынды өлеңдерін Дегдар Жолдасбаев, Әзімхан Адай, Рыста Кабуловалар орындайды. Айтыскер ақын Райымбек Дүзелов қазіргі таңда Ақтау қаласында тұрады. Құрметті көрермендер, қазақ ақын сазгерлерінің ән жырлары мен күйлерін насихаттауға арналған сөзбен саз бағдарламасының бүгінгі кезекті саны республикаға танымал айтыскер ақын, халықаралық айтыс ақындары мен жыршы термешілер одағының мүшесі, Бейнеу ауданы Сарға ауылының тумасы Райымбек Дүзелттің әндеріне, өлеңдеріне, жырларына арналады. Бір арнауын айтқан: «Бектерім көп болса екен, беделі көп, Маңғыстау майлы қиян жер еді» деп алдыңғы концертте де арнау айттым, мақтадым, бұл бәкеңді ереді деп. Бүгінде Бердіханды мақтап тұрмын, қазаққа болсын деудің шебері деп. Бәкеңмен мақтанамын, мақтамаймын, жанын салған қазақтың өнері деп. Ел ойлар концерт сайын мақтатады, бірдеңе бұл ақынға береді деп. Билетін тегін береді, несін берсін, берсе де алмаймын ғой, керегі жоқ. Бердіхан маған дымда бермесе де қазаққа Бердіханның берері көп деп айтқан екен бір арнауда. Осы сөзден ой түйіп, Райымбекке де бір шапан жапқым келіп тұр. Қол соғып қошеметтеп, Райымбек ақын сахнаға шақырайын. Дұңғыл шапалақ, Райымбек Дүзел, Бейнеу ауданының Сарғаның тумасы. Қошемет, қошемет, айтыскер ақындарға. Енді дым бермеген кезде де айтыпсың ғой, енді шапан жауып адам бірден айтатын шығарсың деп қой. İnşallah fetti bulsun safarımız. Aldığından aray gündür atarımız. Arnayı konak kılıp şakırıpsız, jer jarıp ketpese de atağımız. Şaldardın babanın jolu menen çapan jauıp, baylarday bir jılkını atadınız. Jarkırap bel aldında kiyip jürüm, terletip bara jatır şapanınız. Теңізден бастау алған сөзбен сазды мұхиттың ар жағына апарыңыз. Ел білмес өлеңшіні елің білсін, толықсын жақсыларымен қатарыңыз. Ай, қырғызстай қорып жүріп сөзді сазды өнерді асанғайға атаныңыз. Ай, ұлықтап Маңғыстаудың ұлық атын, жырласа таусанмастай қырық ақын. Қыздары тау суындай мөлдір таза, ұлдары шыңға шығып шынығатын. Кие тұнған жеріңді сүйетін жан, әр жатқан тастарынан сұрығатын. Бесікте жатқан ұлы тебіреніп, жырларын бес жүректің ұғынатын. Далиған далаң менен адамыңда сазындай жеті қайқы құбылатын. 360 әулиеге мәңгі мекен, келген қонақ бет сипап бұрылатын. Қазақтың кіші жүздің байылының кішісі адай деп ел шынығатын. Атанған қара шаңырақ отбаныңда амалда көріскен ел қыдыратын. Ассалаумағалейкум қазар көлі, осылай болған десет бұрнатың. Ай, отпанның шыңы менен рухтанып, ұранның оты менен жылынатың.
Ay, keng jayğan kurmamız koy keregeni, jar bulgan jaratkanı töbedegi. Dabırı altalaşka jetip jatkan, söz ben saz köbüşünden bölegedi. Bay Murat ağan aytkan bir ağızsın, üzdüksüz keşteringe sebebedi. Tövülsüzdük toyuna 25 yıl, 25 yılsın qozdırt dilebeni. Көбен қалған әсетін көмбесінді нұр болып ән жауқарын себеледі. Елеусіз қалғандардың жыр термесі күні кеше ғажапқа бөлебеді. Бұл өнер Бердіханның емес жалғыз бәрінің жана жейтін көрінен өнер еді. Қиуын кел қиыстырып елге сыйлар қазаққа осындай ұл керек еді. Халыққа беретінін беріп жатыр, ал билік бұл жобаға не береді? Үш жасқа толып жатқан сөзбен сазды, дұрысау билігінің елегені. Жыл соңында жыл адам атап жатса, өнерге шын бағасын берер еді. Жоқтаусышы жыр терме сөз сазыңның Маңғыстау сен тудырған көрінеді. Ай, қызғыштай қорып жүрген биік ұшып, Бердіхан өнеріңнің дегелегі. Ай, ешшейіп айналаны танығалы, қасымда адамдар көп танымалы. Пірдің соңы бекеттеп білген елдің белгілі бесенеден бағы бары. Оңтүстіктен Өмірзақ Оспанов шал, Бекет ата әнімен танылады. Бекет атам туылған ақ кең жылойда, ақ мешітке әлі дел ағылады. Мен туған Бейнеуде де бір мешіт бар, біліммен сусындатқан мағыналы. Мәңгілік тыныс тауып оғланды да, басында күнде шырақ жағылады. Тобықтыдан мешітін жөнге келтір, Есмұрза сақи болып сәруәрі. Бір ұлттың ісін қылған қырланылың шаң басқан архивтерден табылады. Төрт мешітпен теңсінді төрт құбылам, әр қазақтың бас сұғар шаңырағы. Әр қазақтың бас сұғар шаңырағы. Ұрпақтары аман сау осында отыр, әрбірі үш қиянның саңылағы. Ай, жаратқаным жар болып бар қазақты, қолдасын Бекет атам әруағы. Ай, рухани жаңғыру. Жаңғыру, жаңғыру. Жаңғыру емес шығар ол, бәйге жасап шаңғылу. Күнді жиын жасатып, халықтың басын даңғылу. Жаңғыру емес шығар ол, шетелден әнші шақыртып, концерт жасап әңғылу. Жалаң аштырдық белең ап, ұлттық күйімді қалдыру. Жаңғыру емес шығар ол, әр нәрсені бір жалып, бағыт таппай қаңғыру. Күнді жиын жасатып, халықтың басын даңғылу. Жаңғыру деген осы ғой, дала даңқын жаңғыртып, баба салтын барғылу. Кешегі өткен шалдардың қазына күйін шалдыру. Жаңғыру деген осы ғой, тәтті сөзін шалдардың балаларға қалдыру. Қонаққа жыршы алдырып, бабаның сазын салдыру. Осындай жақсы термені болашаққа қалдырып, болашаққа қам қылу. Ай, міне осындай болады рухани жаңғыру. Райымбек Түзеліп, көн рахмет.
Райымбек Бердібекұлы, студияға қош келдің. Енді бұған дейін бірнеше облыстық, бірнеше республикалық айтыстардан көріп жүрміз ғой енді. Райымбек десе айтыс, айтыс десе Райымбек қайда екен деп іздеп атамыз. Енді бүгін сөзбен саз бағдарламасының құрметті қонағысың, өйткені осы бағдарламаға дейін, сен түсіп отырған бағдарламаға дейін, сенің сөзіңе жазылған әндерді есіп алып жүрміз бір. Онға жетер жетпес ән. Өте сараң жазасың екен, бірақ айтуыр қалам тербеп жүрсің. Айтыскер ақын екеніңді құжат бойынша да дәлелдедің, елдің аузында да барсың ғой енді. Енді саған дейінгі ақындардан бір сөз сұрайын деп отырмын. Абыл, Нұрым, Аралбай, Қашаған қайсынан бір енді мынау жыршылардың алдынан кешірім сұрап алайын. Мен әдейі осы алдыңғы буын ағалардың алдынан өтіп алу үшін осы бір бес жүйріктен жеті қайғыдан салсын деп әдейі сұрайын деп отырмын. Енді осы айтысқа өлеңге қызығушылық та осы шалдардың өлеңін жырынан басталып кейін айтыс тыңдап жүргеннен кейін осы бір ең алғашқы үйренген осы Қашаған атамыздың той бастар термесі еді. Биыл Қашаған атамыздың 180 жылдық мерейтойы ғой енді. Сөзден далбасадан жөн болар ақыретке қам жасаған. Адамның күні адаммен дегенменен Алладай адам айтшы жармасаған. Нәпсіңді ауыздықтап иманға кел, сонда ғана тозақта жанбасадан. Ораза жан мен тәннің тазалығы аш жүргенен азғындап қалмасадан. Тамақты қанша жебер қарның тоймас, суды да қанша ішкенмен қанбасадан. Ақшамда ауыз аш деп ризық беріп бұйыртқан сәресіне таңдасаған. Аллаға сансыз мадақ мақтау айтып шүкір ет құлшылықты әр жасаған. Мүмкіндік күнәсінен арылсын деп мүмкіндік беріп тұр ғой Алла саған. Қайдан енді мойның асылайын, сөз сағындым қалайша жасырайын. Тегін ағытушың әңгіменің аузыңа салынған данасы байың. Көз жүгіртіп ойладым ескі күнді, баламен де орнаттың достығыңды. Сенің маған қадірің кеш білінді, көр алсам ғой қайтадан кескініңді. Анаңнан айналайын тапқандарын, өлеңнің қосушы едің бапталғанын. Ойнап жүріп тыңдадым әңгімеңді, бала болдым көп нәрсе ап қалмадым. Жан емессіз пендені ғайбаттаған дегенге қанат бердің айғаттанам. Бұл күні өлең құрап жүрген болсам, тілімді бергенсіз ғой қайрап маған. Көп болды көкем кетті баяғыда, сізбен сөздің жетпедік аяғына. Мен бұдан да мықты ақын болар ма едім, сүйеніп әлі отқанда таяғыңа. Ақының жырға қосар байтақ елді, бәйгеге қостың баптап тай төбелді. Өзіңмен кетіп еді қоңыр өлең, кітап болып халқыңа қайта келді. Бейнеуде құтпастауы берекенің, ерлерің мойындатқан ерекенің, үстірттің үстін жайлап алғасын ба, сезіліп тұрады әркез өрекенің.
қасиетті құмыңай самыңдағы, қызуы шағылдары сағымдары, қысын қатаң жазың от күзіңіз ғар, ораның ем ұйтқыған шаңыңдары, ноғайты, есеттәжен сам тұрышым. Ақ жігіт сыңғырлауым бартынысым, шағырлы шөміштінің алқабынай сары құм сарға жердің алтынысың. Мешті көркембайдың көркемеді, мазары омар тұрдың ертегеді, ажары боран қолдың байлығында сол жерде бейнеуімнің серкелері. Көл табан сенен қанша ел өттекен, жер барма жер бетінде төліп кетең. Төріңде жүрсем дағы таңғаламын, бейнеуім расымен бөлек мекен. Құлшар күйдің ұқтырған құдіретін, белдері ер тумаған бүгілетін. Тоғыз жолдың торабы бейнеудеген сапарлаған жолаушы кідіретін. Таңсық жер бейнеуінді танымасқа, еліді ауыстырмас арнасқа. Қазақстан заңына ұқсамайтын мен тұратын бейнеудің заңы басқа. Жасыбап суғейін жылдан құман, сол кезде қарөлеңді тыңнан құрам. Жалғызың жарғыдай деушеді қазақ, жаттайтын мұсылмансың қырдан қыран. Жалғыз Алла иесі бар ғаламның, ұрпағымды ұлт сүйер қылдан қылан. Жалғыз ұлы қазақтың Қазақстан қабыл болар қауымен жылдамдыған. Жалғыз мекен сыр бүкке Маңғыстауым, ұшырғандай ұлы тілер қырдан қыран. Жалғыз сендер ағайын тілекшімді, артыма сендер жайлы сыр қалдырам. Жұрт ұлғау хисе дастан сынан ашқан, ақпата апшауып жүрмез наралаштан, арғатам найза ұстаған батыр еді, жауының соры болған жалғасқан. Кеңдігі көңілінің даласындай, ерлігі бабалардың дарасындай, аталар аңсап кеткен азат күнді қадірле артық көріп қара бастан. Көк байрақ пен көгерсін көсегеміз, зұлмат күндер болмасын қара басқан, шүкірлі қылғандарға береді Алла, хансың ба, қарасың ба қарамастан. Бақытты екеніңді ұғынбасаң, бақытсыздық болмайды одан асқан. Алланың берген шапағат үшін, арың сатылмас шапанат үшін, асқар тауымсың әкешім панам, анамның жалғыз махаббатысың. Бағады енді бөпесін балаң, ұрпағы үшін әкесін баған. Арқамасап арқаласам да, арқа сүйеші әкешім маған. Сізден біздерге ұлылық тұнған, еңбекпен белің бүгіліп тұнған. Бес балаңыз, бес саусаңыз біз, жұдырыңыз жұмылып тұрған. Қазірім шүкір жаман, жаман күнімнен, елге сыйлысың адалдығыңмен. Бізді бұл күнге қалай жеткіздің, майшопыр деген мамандығыңмен. Ақылша сөзін нетемін дәрі, кешілер әркес қатенің бәрі. Бақытты болар баланың бәрі, әкемдей болса әкенің бәрі. Есімде балауса кез балашағым, бұл күнде жеткізбейтін дарасағым. Қаршадай болған менен кеудемізде бар еді суығым ол қарашамың. Ол кезде бар болғаны жетідемін, бар ойым қашан өсіп жетілемін. Басқаның баласындай доп ойнамай, ертерек дорбар қалап кетіп едім. Бітімді атамдай ғап Алла жасап, талабым алға қойған таудан асад. Түске дейін оқып кеп сабағымды түстен кейін кетуші едім сауда жасап. Қалжырап, қалмаса да қолда күшім. Тырыстым, таусам деп дорбам үшін. Қарыным ашқан менен жемеуші едім бәлішім табыс көзі болған үшін. Көбейсе базар жаққа келім кетім. Үмітім артушы еді менің жетім. Сыныптас құрбым келсе жидек сұрап, сол жидектей болушы еді менің бетім. Айналды бәрі қазір түселеске, жеткізген төзімменен күш емес пе? Шашылып үйде жатса нан қиқымы, қиқымдап нан тапқан кез түседеске. Шүкірлік, осы күнге әрен жеттім, үй болып, бала сүйіп, жаным деппін. Арқамды кенге салып ойланамын, арқасы екен ғой деп бәрінбектің. Бауырлар, еңбектеніп үйренелік, еңбектеніп керемет күйгенелік. Бір кішкентай баладан бәліш алып, шайымды ішіп отырмын үйге келіп. Тәуба. Мынау Мұнайлы ауданы Баянды ауылындағы нөмір 3-ші орта мектептің оқушылары сенің өлеңдеріңді кәдімгі керемет қылып оқып жүр. Жалпы енді оларға дейін де сенің өлеңдерің осы аудио записпен, аудио баспамен халықтың арасына тарады. Жалпы енді осы мақамға салып айту, домбырамен толғау қылып айтудан бөлек, осы поэзия әлеміндегі сенің өлеңдерің қалай қабылдадың? Поэзия әлемі дейтін өте қиын нәрсе ғой бәке. Себебі мен айтыс ақыны болғаннан кейін
өлеңімнің бағыты сол жаққа қарай кетіп қалады. Поэзия дейтін мен өзім басқаша түсінем. Мен ол жағына көп қалам тербейде алмайтын сияқтымын. Енді бір қазір құрастырған өлеңдерім бар ғой. Бірақ енді көп жағы енді біздің айтыс айтыс өлеңге құрастырма өлеңге кетіп қалады. Поэзия дейтіндей бір ол жазба әдебиет бөлек дейсің. Иә, ол жазба әдебиет бөлек сияқты. Ол мен үшін қиын да нәрсе. Жат жұрттық жазылған мен тағдырына, жаратқанның көндіккен жарлығына, әйел ана, әйел жар, әйел апа, қажетін бауырлардың бармыңына. 8-ші наурызда ғана емес, жасайық аналарға мәңгініға, кең дүние сылайды әрбіріңе, қарамай құрсағының тарлығына. Табанының астында жәннәт кілті, асыл сөз бабамыздан қалдымыра. Әйелдер мерекесі құтты болсын, қалады көктем келіп жанжалына. Бұл мейрам тесілі деп ойлаймын аналардан туғандардың барлығына. Атам менің бөлек болған кескіні. Маған сендей бола алмас ешбірі. Аунап қунап, кетемгейде сағынып, мен өскен жер осы бұрыш, пеш түбі. Осы жерден ақыл тыңдап бата алдым. Дәл мен үшін құт нүктесі жаханның, қандай бақыт шалдың ұлы атану. Нән басы да тұмсығы мен атамның. Дұға қылдым, тілекті Алла қабыл ет. Марқұм ағам желеп жатқыр Әлібек. Ата жолын жалғар ұстар ұлтуды. Бұл бұрыштың иесі енді қабыл ет. Баста бағын болса болды тарыдай. Періштенің тілегін бер ақыдай. Жан жетпеген армандарға сен жетші. Түзелбейдің қасиеті дарығай. Ұлтыңның данасы бол, дарасы бол. Ұрпақтың үлгі тұтар ағасы бол. Бақытты ғұмырды Алла нәсіп етсін, ел мақтаған адамның баласы бол. О жаратқан, жолықтырмай бәлеңді. Таңғалдырар тұлға болшы әлемді. Шаңырақтың нән шалы бол құлыным, өзім барып берем саған сәлемді. Ғұмыр жетсе, татып жейтін тұздан бар. Аталардан жүріп өткен үзданғар, ұрпағынан ұрпағына жалғассын. Суреттегі жыл ұяны бұзбаңдар. Аямайтында ерінен күттім, қашырмай ұстар төрінен құтын. Балаңа ана, анаңа қара, әйел жартың сенімен бүтін. Көктемнің болып күздеп баққаным, ұрпақтың қалап тізбек таққан. Шаңырағымда шайғы үйіп отыр, 23 жыл іздеп тапқаным. Қол бұлғар алданақ армандаймыз, шын бақытты табалғандаймыз. Алла қосады адамға адамды, бір-біріміз үшін жаралғандаймыз. Үміт күтеміз алаңдап алдан. Сұқ көзден сақта маған қадалған, еркектер қандай бақытты едік, қабырғасынан адам жаралған. Қалған тұяқ біз асылдардан біз, қозы мен баян қосылмағандар, ал біз қосылғандармыз. Әр қазақ ел жұртына бердінесін, қосуды міндет қылсын, елгілесін, сақталса қазақтығын, ғажаптығын терезең, басқа елмен тең жүресін. Рәміздер ұлттың басты құндылығы, ұлықтап, ардақтаумен төлгілесің. Қарандай күнасында қанат шайдық басқаға, қол боламыз енді несін. Елтаңбаң шаңыраққа ауыз бір боп, ұлықтай шаншылуға берділесің. Әнұран орындалса әр азамат кеудесін, қуаныштан кергілесін. Дүние тұрғанынша тұрсақ екен, көк туым мәңгілікке желбіресін. Әумендеп айтқыз алса құрағаным, құттықтаудың тапқаным бір амалын. Қасиетті ораза қабыл болсын. Ауыз тыйып 30 күн шыдағаның. Жуынып шайылса екен күнә деген адамзат баласына сірә қалың. Сауатты адам сауапқа қызмет қылар. Құраннан аят болсын ұран әнің. Тіршілікте сыйласып өтсек екен өмір өлім арасы бірақ адым. Оразада тілеймін баршаңызға Алладан берілсінші сұрағаның. Енді мынау жазба ақындар айтып атады. Осы айтыскерлер бір жарты сағат оттайды да бір көлікті мініп кетіп атады. Бәленбай кітап жазған ақындар еленбай қалып жатады. Айтыс ақынын бір жеңіл, тез пайда табушы, немесе тез танылушы, бір жеңіл адам есебінде қарап жүрген ақындардың пікірі бар. Ондай кісілерге айтыстың қиындығы жөнінде, жалпы айтыс туралы пікірім. Енді әр өнердің де әр саланың да қиындығы бар. Дегенмен айтыс өнері дейтін өлеңді жазу дейтінде уақытлар жетеді. Былай құрап, былай құрап, асықпай өлеңді жаза беруге болады. Бірақ айтыста ойланып қайта жазасыз. Ойланып қайта жазасыз. Ал айтыста
bir sol set. Айтсаң айттың, айтпасаң қалдың. Айтсаң айттың, айтпасаң қалдың. Айтылған сөз атылған оқпен тең деген, сол айтылған жерде кетеді. Және де ол оған домбыралық шеберлікте керек, әншілік шеберлікте, ақындық шеберлікте, әртістігі көбірек керек қой. Әртістігі де қазір енді көбірек керек болып отыр. Жалпы біраз өнердің басын жиған өнер ғой айтыс деген. Сондықтан мен оңай кәсіпке қарамаймын, себебі бәрімізді бір айтысқа қалай берді, бір жерге арнау айтуға барғанның өзінде елдің ықыласын қатты қорғамыз, қобалжимыз. Сондықтан ол айтысты мен егер айтыс оңай өнер болса, екінің бірі айтыскер болып кетеді. Екінің бірі айтыскер болып кетеді деп ойлаймын. Енді бұл жерде өте күрделі өнер, сорып салмалық, ұйқас, мағына, терең ой, тапқырлық, артистизм, домбыра, ода шебер орындау. Халықты өзіне тартып алу, әншілік дауыстағы керек қой енді. Егер домбыраң бір жақта, дауысың бір жақта болса, қанша жерде ұлы сөз айтсаң да, оны халыққа өтпей қалып қабылдамай қалуы мүмкін. Сол ғой. Енді осы айтыс саласында келе жатсаң, алдағы уақытта да торысып табыстар тілейміз. Енді бізге мынау концертке керек кезде, Райымбек түзеліп біз деген кезде үнемі осы вақтылаға түсіп қызметтесің. Біз сенің басшыларыңа шығып, Райымбек керек еді деп атамыз. Ол кісілерге үлкен рахмет айтамыз. Осындай жерде осы қазақ руханиятының құламауына үлкен қолдау көрсетіп отырған Райымбек сияқты, тек қана Райымбек емес, Райымбек сияқты айтыскерлерге, жыршыларға, композиторларға аздап уақытын еркіндеу беріп, бізге көмектесіп, осы эфирде жарнама жасауға ықпал еткен үшін басшыларыңызға рахмет айтып қояйық осы жерде. Өзіміздің ұйымдастырушылардың атынан. Осы көп адамдар Бердіхан, сен эстрада насихаттайсың деп ұрсат маған, халтуршық болып баратсың, тойдың деңгейіндегі әндерді айтқызасың, кім болса соны шақырасың, анау мынау деп. Мен енді осы басымды ашып алу үшін кілең бірі айыр, бірі нар азаматтарды шақырып қойдым бүгін. Күй Алмас Жетібаев, дәстүрлен Алпысбек Ойбайұлы, терме Осман Құлсымақ, жыр Амандық Көмеков. Енді қазақта осы төртеуінің қасында айтыс деген өнер бар. Енді Маңғыстауда біреулер айтыскер жоқ, дамымай атыр, анау мынау деген әңгімелер айта беруі мүмкін, бірақ істің адамы осы жерде Маңғыстаудың айтыскер ақын Нұрлан Мұсаев бүгін құрметті қонақ. Нұреке, орнынан көтеріліп қойшы. Міне, Нұрлан құрдасым осы жерде отыр. Енді Нұрланның дайындап келе жатқан 10-15 шәкірті бар. Солардың бірі және бірегейі кешегі республикалық Маңғыстауда 11 жыл жабық тұр, қайтадан ашылған айтысқа таланты жетпей қалмаған емес, қалғаннан емес, жұп жетпей қалғаннан шыға алмай қалған, қазір ғана мұнайдың арасынан келіп тұрған Райымбек Түзелт деген жігітті арнау айту үшін шақырайын. Нұрлан Мұсаевтың шәкірті, қол соғып қойсаңыздар болады. Бақтай бақ бұйыртсын маған Алла, жақсыны үйіп төксін саған Алла. Ассалаум ағалейкум, амандассам, қолдамай шапалақпен шара барма. Маңғыстау мықтылардың мекенеді, сендегі сөзге жетер баға барма. Кешегі дұрсалдардың ізін жалғап, жүрсегер қуаныш қой балаң алда. Аламан айтсыңда ат оздырған, меністі теңеп едік қаранарға. Көз көрді әлем арттан мақтан тұттық. Абылай Нұрым Алмас жарағанда, Қазақстан дауысы атам баппет, аузына бауыр жанның қарағанда. Мен қазақпын жобасын шаңға бөккен, ұшылың шын жүйрікке саналарма. Алпысбек Осман Алмас жарадыңдар, беріле жатар бәлкім бағаң алда. Аяла алақанда шаттан елім, алтынды қолда барда бағаларға.
aynaldım topraktın kunarından, tektilik bolmaydıl bar şabalarma. Yengemi Maңғыстаудын мүнөзлар, кермени кесип өтөр аламанда. Көрүнүп жаштарынын силкингени, куаныш кутту болсун бул күндөгү. Аталган жылдын үздүк термешиси Османын кашагандай иркилмеди. Жаңгырткан дәстүрүмдү дәстүрлөн мен Елбайдай Алпысбегин бүлкүлдөдү. Кулшардан калган кулун алмазыңда сийилти сәтсиздиктин бултунгери. Шалдардын колдап турса арвагы, балдардын таусылмайды дүркүндөрү. 5 жүйрүк 7 кайгы чыккан элден 3 жүйрүктүн чыкпоо мүмкүн беди. Кан барма ел дегенде төгүлмөйтүн, жан барма ел дегенде берилмөйтүн. Сөз мен саз жанга жакын кестер сыйлап, тамбады максатынан жегилмөйтүн. Осындай жаксылыкпен кездешкен эл Казактын ар бир жерин төрүмдөйтүн. Кырымкул Бердиханын азамат кой жүрөгү жудуруктай илимдейтин. Руханый жаңырууга үлөс косуп, көбүстү тындырып жүр көрүнбөйтин. Арнада айлык алмай жумуш жасап, тамбадын максатынан чегинбөйтин. Казак барда сөз мен саз өлмөйдү кой. Her kazak jaksılıktı törümdeydin. Bul kazakka söz ben söz kerege öpkes. Bul kazak söz ben sözden jerinbeydin. Jüzüncü konsertinde kezdeserimiz Бердихан аман bolsa erinbeydin. Алашка басталган мен Дүмөккөдөн бул жерге кимдер келип ким кетпеген? Мактанам Маңгыстау мен билсин көрсүн, казакы салт-дастурду кирлетпеген. Казакы салт-дастурду кирлетпеген. Жаңа жылды амал мен бастап тойлап, Yılgalık tabiqat men bir köktegen. Kazakı azil kalcın barosunda yelge barsan bastalar külmektegen. Bastalgan şokurlu bültek şaldan Kazakta boksumda jüldötpegen. Tört mezgil ultık kıyım kelininde osında altalaşka ülgötkenem. Концертке шақырарда Бердиханда ұлттық киім киюді міндеттеген. Рухани жаңғырып жатырсыздар, сөзбен саз деп аталар дүрмекпенен. Ұлттық киім киінген көрермені Ақтау түгіл Қазақта бірді өтпеген. Мың жаса маңғаз мекен майлы қиян, Ана тил бабасы алтын құрмет деген. Інісі сидер әркез ағасына, ағасы қарар іні шамасына. Маңғыстау кіл мықтылар мекені деп, қазақтар айтады ғой бағасына. Байгемді шаппай бергіп біздің елде атағы жеткен алты алашыма. Аталған профессор Астанада елсенер көмекші алдың баласына.
жырлары Маңғыстаудың қанат жайды амандық барғаннан соң арасына. Қолдады Оспаныңды қосқанылды қалдырмай басқалардың табасына. Осындай ағалардан айналайын айналған көздің ақпен қарасына. Осындай кілмектіні тудырған ел Хазардың жайлай қонған жағасына. Сөз бен саздың концертінде кездесейік, жақсылық жоқ болсын алашыма. Әй, амандық саулық тілеп аяқтайын киелі Маңғыстаудың даласына. Енді тағы да қандай композиторлармен ән жаздың? Дегдар әнімді айтып қалдым. Дегдар әнімді бір осы бұханық туралы бір өлең шығарып, ол енді түріктің әніне жазылған сияқты. Онда Дегдар әнім орындап жүр. Жалпы көп келеді жаңа ән жазылу деген. Ән жазылу дегенде сұраныс көп. Бірақ кейбіреуіне жазаласың, кейбіреуіне жаза алмай қоясың. Бір өлеңге сөз жазу дейтінде жаңағыдай оңай шаруамыз. Себебі әр буын санап, әр буын қадағалап отырудың өзі жаңағы өлең жазу деген өте қиын нәрсе. Сондықтан сәті келіп жатқанын жазып жатырмыз, бұйыртқанын. Кейбіреу сәті шығып жатыр, кейбіреу сәтсіз болады. Енді алдағы уақытта тағы да байланыста болғымыз келеді. Болып та жүрміз композиторлармен. Жанымның шерін, махаббатым мен жасырам. Кем
жүрегім сезім жолында балқиды. Кірбін түсірмей, көңілге қаяу салмадың. Ахалығымнан махаббат исі аңқиды. Ой-ой-ой-ой-ой, гүлгізі қандай, езуге тартылған ямачкасындай. Әдемі ойу, үрне қойғандай, қарындасымсың, құз келесіндай. Құрметті телекөрермендер, бүгін республикаға танымал айтыскер ақын Райымбек Түзелтовтің әнге айналған жырлары мен айтыста айтылған толғаулары және арнауларына арналған сөз бен саз бағдарламасы болды. Келесі эфирде кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Басталды сөз бен саздың аламаны, ішінен озып шығар жарағаны. Ассалаум ағалейкум ағайынға, таппадым саған теңдес баламаны. Баба салт ана тілін сақтап тұрған, Маңғыстау алашымның абаданы. Жетінші концертіне аяқ басты, Бердіхан өз әлінше шабалады. Арага үш ай салып әсем әнмен тербелді Каспиімнің жағалары. Атымтай жомарттар көп біздің елде, біразға жететұғын шамалары. Қолдайды өнер үшін барын салып Бәкеңнің ағалары жағалары. Сол ағаның біразы осында отыр, қол соғар ағайында шамалады. Елімді танытатын ер көп болсын, бас бармақпен берілер бағалары. Жиында айтып жүрсе алашымен, жаратқан жаңылдырмай тобасынан. Қазақ жері ән салып тұрғандай деп, Патанинның берілген бағасынан. Сол әннің сөзін сазын зерделейтін ұлтуды Маңғыстаудың даласынан. Әнім біліп авторым білмеушедік қасыды сазгерлердің жарасынан. Елеусіздер еленіп көк жәшіктен 80 сазгер айтып ет жарасы бән. Сөзбен саздан артығын көрген жоқпын, қаптаған бағдарлама арасынан. Мысалы әзіл кешін орыстардың табасың Сочи деген қаласынан. Квенді көретіндер сонда тартып, озып тұр Мәскеу дейтін ағасынан. Сөз бен саздың мекені Ақтау болсын, қалған жолды жалғатып бабасынан. Ай, бүкіл алаш іздейтін күн тусекен, сөз бен сазды Каспийдің жағасынан. Ай, тудырған тектеліміз ғой даналарды, сол үшін құрметтейміз аналарды. Анадан туғандай ғой сөзді сазда, тыңдаған жұрт беретін бағаларды. Қанатын кенге жайып сөз бен сазың, халықтан кереметтеп баған алды. Танытып ауыл аймақ сазгерлерін облыстық деңгеймен жарағанды. Әр түкпірден Ақтауға сазгер келіп, республика ішінен дараланды. Қырғыздан гүл жығыт кеп гүл ғып жатса, халықаралық дептағы жаңаланды. Бағдарлама ішінен екі жылда көрмедім кенгөлеңде тарағанда. Ай, Бердіхан әлмен ашқан сөз бен сазға әлемдік деңгей дейтін ғана қалды.
жерім көп болса екен беделі көп, Маңғыстау майлы қиян жер еді деп. Өткенде концертте де арнау айттым, мақтадым бұл бәкеңді ер еді деп. Бүгінде Бердіханды мақтап тұрмын, қазаққа болсын деудің шебері деп. Бәкеңді мақтамаймын, бәкеңмен мақтанамын, мақтамаймын. Жанын салған қазақтың өнері деп. Ел ойлар концерт сайын мақтатады, бірдіңе бұл ақынға береді деп. Билетін тегін берет, несін берсін, берсе де алмаймын ғой, керегі жоқ. Ай, Бердіхан мағандым да бермесе де, қазаққа Бердіханның берері көп.